Біз ешқашан өлмейміз. Неге? Біз мың өліп, мың тірілдік. Осы күнге дейін бізді өлтірді. Сіздерді бір сұрақ қинай ма? Неге атом бомба Семейге, неге атом бомбасы Капустин Ярға жарылды деп? Семейден Әлихан, Ахмет, Міржақып, Абайлар, Шәкәрімдер шығып отырған жер. Ал Капустин Яр деген Бөкей ордасы, Хан Жәңгір бастаған, Махамбеттер бастаған, мына жағы Халел, Жаһанша Досмұхамедұлы бастаған кілең ұлттың зиялылары шыққан жер, сол жерлерге бомбаны тастады. Бүкіл әлем Нагасаки мен Хиросиманы ғана біледі, 2-ақ рет бомба тасталған. Ал біздің Семейге 349 рет тасталған бомба. Әлі күнге дейін зардабын өтеп келе жатыр. Семейде Абыралы деген жер бар. Сол Абыралыда Абыралы тауы болған, Сарыарқаның ең үлкен ұсақ шоқысы болған биік тау. Сапарғали Бегалин деген жазушы 80-ге толған кезде туған ауылына барады, сол кезде ауылын көріп жылаған екен. Бәрі түсінбей қалған маңайындағылар, Сапеке не болып қалды деп. Сонда айтыпты: әкесі өлгенді көрдім, анасы өлгенді көрдім, бауыры өлгенді көрдім, баласы өлгенді көрдім, тауы өлген адамды көрмедім депті. Тау өліп қалған, тауда тұрған зираттар ата бабасының барлығы бомба жарылған кезде жоқ болып кеткен. Міне, бұл қасірет. Қазір қазақ әлі күнге дейін сол жерлердің жазасын өтеп келе жатыр. Әнес Сарай деген жазушы болған, сол кісінің керемет бір сөзі бар. Шіркін-ай, бүкіл Қазақстанның көшелерінде жазып қоятын сөз. Сонда былай дейді: Алаштың табаны торғай дейді, жұлыны жымпиты, өзегі Семей дейді. Көз алдыларыңызға адам елестеп тұр ғой, иә, табаны торғай дейді, нық тұр дейді. Өйткені торғайдан кілең мықты тұлғалар шыққан, анау нық тұратын жер. Жұлын дейді, мынау мойныңыз айтып тұрған. Кілең батыстың жаңағы мінезді жігіттері жұлын болып тұрған. Өзек деген жүрек Семейдің білімді. Осы үш жерден бізді кесіп тастаған. Біз қазір жарымжанды инвалид, мүгедек адамға айналып қалдық. Рухани қайыршы болып кеттік. Кедейліктің салдарына төмен түсіп кеттік. Бұның барлығы бізді ділден, ұлттық құндылықтан, идеологиядан айырып тастаған соншалық. Мен үшін осыдан 2 күн бұрын қаралы күн болды. Менің намысымның жерге тапталған, рухымның сынған күні болды. Менің керемет шаһарым Алматыға қақ ортасына келіп Александр Невскийдің бір кезде бізге құн төлеген адамның әулие деп, діни қайраткер деп оған ескерткіш қойды, бірақ қол аттың үстінде қолына қылыш ұстап тұрған адамның ескерткішін қойып кетті. Ал қолына қылыш ұстап тұру деген ол жаугершіліктің символы. Біз әлі күнге дейін құлмыз, осы отырған барлығымыз отарлық санадан айырылмаған құл болып отырған адамдармыз. Құлдықтан арылу керек. Құл тек қана қожайынның тілінде сөйлейді. Сіз қожайынның емес, әрқайсыларыңыз өз өмірлеріңізге қожайын болыңыздар, сілкіңіздер, ояныңыздар, серпілу керек. Тағы да оян қазақ дейтін сөзді айтатын заманға жеттік. Сол, мықты болайық.